Бүгін эфирде бәріміз сөйдеміз жобасы. Бүгін біз, журналист, жеңісті күндерде жолығайық дейтін Амангелді Сейітханмен онлайн байланысқа шығып, коронавирус індетінен кейін спорт саласында болатын өзгерістер жайлы әңгіме қозғаймыз. Қайырлы күн аға, қалыңыз қалай? Қайырлы күн қазақ елі, армысың Айда. Сіз спорт комментаторы емеспін, спорттан кеттім дедіңіз. Бірақ Фейсбуктағы жазбаларыңыздан сіздің спортқа деген махаббатыңызды анық байқаймыз. Бәлкім оны жанкүйерлік дерсіз. Енді осы жанкүйер ретінде айтыңызшы, Токио олимпиадасы өтпейді, Еуропадағы әлемдегі қаншама футбол ойындары, қаншама турнир болмайды. Миллиардтаған жанкүйер спорт додаларынан қағылды. Жаныңызды ауырта ма? Енді келген қасірет бүкіл жер бетіне, сондықтан да бір керемет жүрек ауырмайтыны анық, өйткені мәселені түсінеміз. Енді Алланың жазуы ма, адамның қолымен істеліп отыр ма, оны біз білмейміз, білетініміз бәрі тоқтап тұр. Сондықтан енді әрине ауыр қабылдауға, бірақ келіспеске лаж жоқ қой, айтамыз. Енді алғашында көрерменсіз стадионда ойындарда өтті. Бұндай жарыстар көрерменге қызықсыз екені анық қой. Ал спортшылардың өздеріне қалай тиіп жатыр деп ойлайсыз? Өте ауыр тиіп жатыр, өйткені қиқулап отыратын жанкүйер болмаса, тіпті құлақтары олардың үйреніп қалған ғой, даттауға да, мақтауға да. Сол болмаса олардың кешегесі кейін тартып, ойынның сәнде мәнде кетеді. Топшылар үшін де, басқа да спортшылар үшін. Сондықтан әрине тоқтатқан дұрыс болды деп отыр көпшілігі. Өйткені ондай жарыстың қажеті қанша дейді, егер жанкүйер жоқ болса. Әр матч футболды алсақ, мына Еуропа елдеріндегі енді орасан зор табыс әкеліп отыр ғой командаларға. Не болмаса Леонид Федунмен сөзімен тұздықтайық. Енді Спартак соншалықты көп табыс әкелмейді, бірақ сонда да дейді, біз табысымыздың жартысына жоғынан айырылып отырмыз дейді. Енді біз қалай күн көреміз? Мынау кедейшілік футболға келді. Өйткені біз тіпті біз жарайды дейді. Бір шамамыз бар шығар, мына орта қол командаларға айтеді дейді, онсыз да ақсап жүрген. Оның ар жағында мынау теле жарнамалар бар. Тағысын тағылап. Түптеп анау сатылатын жейдең бар, басқаң бар деген дейді. Атрибуттар. Түптеп келгенде зор шығынға батып отыр. Бұл кешегі КСРО-ның құрамында болған Ресейдегі жағдай. Ал шетелде ешкім мемлекеттен ақша алмайды ғой. Бұның бәрі өзін-өзі қаржыландыратын командалар. Әрине олар қазір шығынға белшеден батып отыр. Адамгершілікпен қарайма деп жалтақ-жалтақ ойыншыларға қарайды. Контрактылары көп суманы қамтитын. Енді шетелдік тұрғыда келетін болсақ, әрине оларда шынында да өте сондай жағдай. Енді біздің Қазақстандық футболға келетін болсақ, енді көбі бюджеттен қаржыландыратын болғандықтан кейін енді ол бюджет бар. Сондықтан кішкене оларға қарағанда енді көшілгері көңілдері тоқ. Бізде Зарина Диас шыққанда, Элизабет Тұрсынбаева мәнерлеп сырғанай бастағанда, халық осындай да элиталы спортпен шұғылдануға болады екен ғой деп жатты. Неге біз осындай нәзік спорттарға, қазіргі әлемде ерекше бағаланатын спорт түрлеріне көп мән бермейміз? Себебі екеу. Біріншіден, мына біз мидан, санадан мынадай ой шығаруымыз керек. Қазақ болсын, қалғаны болсын, кез келген ұлт, кез келген спорт түріне бейімделе алады. Себебі екеу десек, біреуі біздің қазақы түсінікте. Яғни көптеген ата-ана өз баласының жанын қинағысы келмейді. Бұл бейнет қой. Елизабеттің әкесі Байтақтан сұрасаңыз айтып береді. Күзеткені бір Елизабет. Бүкіл жұмысын ысырып қойып, соны тасыды жас кезінен. Қаншама ақша салды оған. Киімі бар, басқасы бар. Бапкерлер жақтырмайды, басқасы тағы бар дегенде. Міне, сондықтан біреу төзу керек бейнетін. Сүйіп жүріп шығады ғой бұл. Нәзік спорт өзің айтқан жаңағы. Не болмаса, екінші мәселе бапкер. Бапкер кімді жақтырады, кімге сенім артады, сондай да түсінік бар. Тағы да сол қаржылық қол байлау. Бұл спорт түрлеріне көптеген ақша керек. Жас кезінде. 100-дің бірі шығады, 1000-ның бірі шығады. Міне сондықтан осы тұрғыда да кішкене енді қол байлау бар.
өйткені енді кез келген ата ананың керемет табысы жоқ қой, балаға салып жібереді. Міне шетел неге салады? Өйткені артық ауыз тиын тебені бар. Соны баланың болашағына жұмсайды. Әйтпесе біз тенниске баламызды бере аламыз ба? Оның қалағы қандай қымбат, оның баратын жері қандай қымбат. Ол сосын жеке бапкермен дайындалу керек. Олар көп ақша сұрайды. Міне соның бәрін тауып беріп отыруымыз керек. Анау ішетін витамині, жейтін тамағын былай ысырап қойған. Міне сондықтан да бұл үлкен жоба. Теннис болсын, гимнастика болсын, не болмаса әлгі мұзда билеу тағысын тағылар. Сондықтан оған қазір қайраттан, қабілеттен бөлек көп қаржы керек. Сіздер футболшыларға айына миллиондаған евро, ал биологтарға 1800 евро ғана бересіздер. Ал қазір ел емге зәру. Роналду мен Мессиге барыңыздар, мүмкін олар сіздерге вакцина тауып беретін шығар деген цитата фейк екені анықталса да, еуропалықтардың пандемия кезіндегі көңіл күйін жақсы жеткізгендей. Яғни әлемнің кез келген елі спортшыларға миллиондар төлеп, нағыз керек кадрларды бағаламай кеткен бе? Енді шетел туралы бұлай айтуға келмейді. Біріншіден, өз басым Америкада көрдім. Тәттім деген біздің Шайкенов деген ғалымымыз сол Америкада көріп қалды 99 жылы. Сонда ол мынау қатерлі ісікке бір дәрі ойлап тапқан ба, әлде соны сынақтан өткізіп жатқан ба, бір үлкен лаборатория ашып кетті Америка. Айлығы $25,000 айына сол. Содан кейін киетін көйлегі, ішетін тамағы түгел сол анау фирманың есебіне. Біздің көзімізше 2 машина ауыстырып, бірінші джиппен жүрді, мынау қолайсыз екен деп оны өткізіп тастады да, ертеңіне Камримен. Міне сонда сол тәттінің машинасымен жүргенбіз Америкада. Сонда айтады, бұның бәрі сол анау фирманың есебінен. Сонда шетел негізгі мықты ғалымдарға, биологтарына болсын, фармакологтарына болсын, дәрігерлеріне болсын жағдай жасап жатыр. Ол біріншіден. Шетелмен айтып жатсақ. Екіншіден, Месси, Роналду деген олар табыс көзі. Мысалы үшін Ювентус тағы біреулер оны сатып алса, Барселона жібермей отырса, біріншіден ол Мессидің ойынын көру үшін пәленбай мың жанкүйер келеді. 50 евродан, 100 евродан, 1000 евродан билет сатып алады Мессидің ойынын көру үшін. Ол ішкен жеген ақтап жүрген ойыншылар. Сондықтан келісуге қиын бұл тұрғыда. Ол неге сатып алады? Сондай қымбат бағаға. Неге қымбат жалақы төлейді? Өйткені ол сол арқылы табыс табады. Ал енді Қазақстанның көзқарасында қазақстандық өлшем мүлде басқадай деректерді алға тартады. Біз дәрігерлердің мен жалақысын естіп шошыдым. 80 мың адамыз дейді, ол не жалақы ол? Ол 80 мың деген жалақы болуы мазақ. Дәрігер қажет мамандық. Дәрігер күніміз түсіп отқан мамандық. Сондықтан біз дәрігерлерге көзқарасты да өзгертуіміз керек. Мемлекет қамқорлыққа алып мәпелеу керек. Екінші, біздің спортшылар қолдан жем жейтін үйректер сияқты. Сол мемлекет шашқан жемді жеп, ары қарай ештеме табыс таппайды команда. Міне ондай да мәселе бар. Енді жаңа айттыңыз ғой, Роналду табыс көзі деп. Сонда спорт нағыз спорт емес, бизнес болғаны ғой. Бірінші кезекте бизнес бол. Билайн бизнес ұсынған жарнама SMS-терін өз ісіңізге қолданып көріңіз. Бұл қызмет бизнес иелерінің өз клиенттеріне жеңілдіктер, жаппай сатылымдар туралы шұғыл хабарлауына мүмкіндік береді. Билайн, жарқын жақта өмір сүр. Қазақ спорт комментаторы кім дегенде ел ең бірінші сізді атайды. 98 жылдағы футболдан әлем чемпионаты кезінде сол уақыттардағы Еуропа чемпионаттарын жүргізген кездегі әр сөзіңіз қазіргі тілмен айтқанда хитқа айналды. Ауыл балаларының бәрі бір голым болатыны сөзсіз менің деп сөйлейтін. Енді сол спорт комментаторлықтан неге кеттіңіз? Шыныңызды айтыңызшы, біреулер кетірді ме, ренжітті ме, әлде басшылық бағаламады ма? Жоқ, бұл жерде мынандай нәрсе, мен өзің сияқты мен де сарбазбын, мен журналистпін. Маған қандай тапсырма береді, мен соны орындаймын. Бүгін футбол жүргізілсе жүргізіп кетем. Егер ол айтпаса, мен жақсы жүргізуші едім ғой, не болмаса жүргізіп едім ғой деп мен айта алмаймын. Сол бар себебі сол ғана. Егер мен о жаққа қажет болмасам, олар мені қажетсінбесе, мен неге өзім тұсына беруім керек. Сондай ғана шаруа. Ұсыныс жоқ. Бұл.
Енді осындай қиын уақытта сіздің көңіл күйіңізді не көтереді? Қандай дүниені медет қыласыз? Денсаулық, бала-шаға, қоғам. Жақсы. Көңіл күйіңіз әрдайым көтеріңкі болсын. Рахмет бізбен байланысқа шыққаныңызға. Аман болыңыз. Өздеріңізге де рахмет. Flash Up Energy күні бойы сергек жүруге мүмкіндік беретін алкогольсіз энергетикалық сусын. Оның құрамында кофеин мен тауриннен бөлек Б дәрумені кешені мен С дәрумені бар. Тәтті сусын энергия мен күш қана беріп қоймай, алға қарай биік белестерге ұмтылтады. Flash Up Energy мен бірге сергек бол, үйде бол. Ал қазір әріптесім Наталья Райм бағдарламаны әрі қарай жалғастырады. Арнамыздан ауыспаңыздар.